Привет, друзья! Вы на канале Learn Kazakh, канале для изучения казахского языка. Добро пожаловать на 9-й урок бесплатного курса казахского для начинающих. Друзья, спасибо вам всем за все ваши добрые комментарии, которые вы пишете под моими видеоуроками. Мне очень приятно знать, что мои уроки вам помогают. Если вы не просмотрели предыдущие уроки, обязательно просмотрите. Ссылки на них есть в описании этого видео. Также не забывайте, что у меня на YouTube-канале есть и другие короткие видеоуроки на различные темы. Есть видеоуроки с фразами для каждодневного общения на темы в автобусе, в больнице, в аптеке, в магазине, а также есть и плейлист с песнями на казахском языке, которые я пою и перевожу на русский. Сегодня на уроке мы с вами узнаем ответы к домашнему заданию, которое было на 8-м уроке. Потом мы с вами будем учиться рассказывать о том, что делаем сейчас. Узнаем, когда нужно употреблять вспомогательные глаголы «отыр», «тұр», «жүр», «жатыр». И в конце урока у нас будет небольшая контрольная работа. Я получаю много комментариев с просьбой о том, чтобы я больше рассказала о себе. Мое мнение такое, что я веду не личный блог, а блог по изучению языка, поэтому считаю необязательным засорять блог лишней информацией. Хотя, может быть, в будущем мое мнение изменится, и вы узнаете обо мне больше. Все, что могу пока рассказать о себе, это я по образованию учитель, работаю учительницей в начальной школе, но я не учитель казахского языка, как прежде вам говорила. Также некоторые просили увеличить шрифт букв при создании уроков. Я постаралась в этом видео учесть это пожелание. Итак, ответы к домашнему заданию 8-го урока. Первый вопрос. Я иду на работу. Мен жұмысқа бара жатырмын. Мен жұмысқа бара жатырмын. Второе. Куда ты идешь? Қайда бара жатырсың? Қайда бара жатырсың? Третье. Я иду в школу. Мен мектепке бара жатырмын. Мен мектепке бара жатырмын. Четвертое. Я иду к своей маме. Мен анама бара жатырмын. Мен анама бара жатырмын. Пятое. Мен Астанаға бара жатырмын. Я еду в Астану. Мен Астанаға бара жатырмын. Шестое. Я иду в магазин. Мен дүкенге бара жатырмын. Мен дүкенге бара жатырмын. Седьмое. Он или она идет в парикмахерскую. Ол шаштаразға бара жатыр. Ол шаштаразға бара жатыр. Восьмое. Он едет в Алматы. Ол Алматыға бара жатыр. Ол Алматыға бара жатыр. Девятое. Я иду на концерт Димаша. Мен Димаштың концертіне бара жатырмын. Мен Димаштың концертіне бара жатырмын. И 10. Спасибо каналу Learn Kazakh. Learn Kazakh арнасына рахмет. Learn Kazakh арнасына рахмет. Друзья, поздравляю всех тех, у кого все ответы правильные. Приступаем к новому уроку. На прошлом занятии я говорила о том, что настоящее время в казахском — это то, что происходит прямо сейчас. Образуется это время при помощи двух глаголов: основного, в котором заключается смысл, и вспомогательного. Вы уже знаете про вспомогательный глагол «жату». Мы учили в прошлый раз, как говорить «я иду». Мен бара жатырмын. Я иду.
Бара жатырман значит иду. Здесь два глагола. Бара — это основной, жатырман — вспомогательный. Существует всего 4 вспомогательных глагола, которые можно присоединить к словам, когда говорим о действии, происходящем сейчас. Это вспомогательные глаголы жату, тору, отору, жиру. От чего зависит употребление того или иного слова? От длительности действия или же физического положения. При этом вспомогательный глагол «жату» можно применять всегда. Этот глагол означает действие, которое длится в течение продолжительного времени. Например, «бара жатырман» — «иду», то есть это займет некоторое время. Также применяйте вспомогательный глагол «жату», если вы выполняете действие лежа. Вспомогательный глагол «туру» применяем, когда говорим о действии, которое выполняем стоя, потому что «туру» значит «стоять». Вспомогательный глагол «отру» применяем тогда, когда выполняем действие сидя, потому что «отру» значит «сидеть». И глагол «жиру» применяем, говоря о действии, которое совершается в движении. Ведь глагол «жиру» переводится как «ходить». Также очень важно знать, что, применяя глагол «жиру», часто мы говорим о действии, которое происходит обычно, то есть вообще. Но не стоит забывать, что эти 4 глагола также употребляются самостоятельно. Давайте сначала мы возьмем только глагол «жату» и составим предложение со словами, изученными на прошлых уроках. Мен жатырмын. Я лежу. Мен жатырмын. Біз жатырмыз. Мы лежим. Біз жатырмыз. Сен жатырсың. Ты лежишь. Сен жатырсың. Сендер жатырсыңдар. Вы лежите во множественном числе. Сендер жатырсыңдар. Сіз жатырсыз. Вы лежите в уважительной форме. Сіз жатырсыз. Сіздер жатырсыздар. Вы лежите во множественном числе и в уважительной форме. В казахском языке есть такая особенность. Есть «вы» в уважительной форме во множественном числе. Ол жатыр. Он или она лежит. Ол жатыр. Олар жатыр. Они лежат. Олар жатыр. Итак, чтобы рассказать о действии, происходящем сейчас, мы берем любой глагол в начальной форме, убираем последнюю букву «у», потом присоединяем «п», «п» или «эп», и затем присоединяем вспомогательный глагол «жату» в нужной форме. Когда мы присоединяем окончание «п», «эп» или «эп», «п» присоединяем, если основа оканчивается на гласную. «Эп» или «эп» присоединяем, если основа оканчивается на согласную. «Эп», если основа твердая, и «эп», если основа мягкая. Когда основа мягкая? Когда в слове есть такие буквы, как е, э. Возьмем глаголы, изученные на прошлых занятиях. Оку — читать или учиться. Убираем «у», оставляем «ок». «К» — это согласная буква, поэтому присоединяем «эп». Почему «эп»? Потому что в слове нет мягких гласных. Получается «окып жатырмын». Читаю. Оқып жатырмын. Мен оқып жатырмын. Я читаю. Сокращенно в разговорной речи говорят «мен оқып жатырмын». Ойнау — играть. Убираем последнюю букву «у», остается
ойна. Присоединяем П, потому что ойна оканчивается на гласную А. Ойнап жатырмын, играю. Мен ойнап жатырмын, я играю. Сокращенно ойнап жатырмын. Көру — смотреть или видеть. Убираем у, остается көр. Көр, присоединяем эп, потому что в слове есть это мягкое гласное. Көріп жатырмын. Смотрю. Көріп жатырмын. Сокращенно обычно говорят көріп жатырмын. Айналысу — заниматься, увлекаться. Айналысып жатырмын. Занимаюсь, увлекаюсь. Айналысып жатырмын. Сокращенно айналысып жатырмын. Айту — говорить или сказать. Айтып жатырмын. Говорю. Айтып жатырмын. Сокращенно айтып жатырмын. Ән айту — петь. Ән айтып жатырмын. Пою. Ән айтып жатырмын. Сокращенно говорят ән айтып жатырмын. Билеу — танцевать. Билеп жатырмын. Танцую. Билеп жатырмын. В разговорной речи говорят билеп жатырмын. Тыңдау — слушать. Тыңдап жатырмын. Слушаю. Тыңдап жатырмын. Сокращенно тыңдап жатырмын. Пісіру — готовить, печь. Пісіріп жатырмын. Пеку. Пісіріп жатырмын. Сокращенно пісіріп жатырмын. Тамақ пісіру. Готовить еду. Тамақ пісіріп жатырмын. Готовлю еду. Тамақ пісіріп жатырмын. Сокращенно тамақ пісіріп жатырмын. Сурет салу, рисовать. Сурет салып жатырмын. Рисую. Сурет салып жатырмын. Сокращенно сурет салып жатырмын. Друзья, у вас сразу возникнет вопрос, почему у всех этих глаголов окончание п, эп или эп, а в глаголе бару нет такого окончания. Мы говорим бара жатырмын, а не барып. Потому что в казахском языке есть исключения. Есть несколько глаголов, которые не подчиняются этому правилу. Эти слова надо запомнить. Давайте теперь разберем все 4 вспомогательных глагола. Жату — лежать. Жату. Отыру — сидеть. Отыру. Тұру — стоять. Тұру. Жүру — ходить. Жүру. Мен тұрмын. Я стою. Мен тұрмын. Біз тұрмыз. Мы стоим. Біз тұрмыз. Сен тұрсың. Ты стоишь. Сен тұрсың. Сендер тұрсыңдар. Вы стоите, множественное число. Сендер тұрсыңдар. Сіз тұрсыз. Вы стоите, уважительная форма. Сіз тұрсыз. Сіздер тұрсыздар. Вы стоите, множественное число, уважительная форма. Сіздер тұрсыздар. Ол тұр. Он или она стоит.
Ол тур. Олар тур. Они стоят. Олар тур. Когда мы говорим о действии, которое происходит сейчас и которое мы совершаем стоя в вертикальном положении, мы используем этот вспомогательный глагол. Перед ним мы ставим любой другой глагол, который является основным. Но об этом чуть позже, у нас еще будут примеры и практика. А пока продолжаем дальше. Отыру — сидеть. Отыру. Мен отырмын. Я сижу. Мен отырмын. Біз отырмыз. Мы сидим. Біз отырмыз. Сен отырсың. Ты сидишь. Сен отырсың. Сендер отырсыңдар. Вы сидите во множественном числе. Сендер отырсыңдар. Сіз отырсыз. Вы сидите. Уважительная форма. Сіз отырсыз. Сіздер отырсыздар. Вы сидите. Множественное число, уважительная форма. Сіздер отырсыздар. Ол отыр. Он сидит. Ол отыр. Олар отыр. Они сидят. Олар отыр. Данный глагол также может стать вспомогательным. Его мы присоединяем к основному глаголу, когда хотим рассказать о действии, которое мы совершаем сидя. Жүру — ходить. Жүру. Мен жүрмін. Я хожу. Мен жүрмін. Біз жүрміз. Мы ходим. Біз жүрміз. Сен жүрсің. Ты ходишь. Сен жүрсің. Сендер жүрсіңдер. Вы ходите во множественном числе. Сендер жүрсіңдер. Сіз жүрсіз. Вы ходите в уважительной форме. Сіз жүрсіз. Сіздер жүрсіздер. Вы ходите во множественном числе и в уважительной форме. Сіздер жүрсіздер. Ол жүр. Он или она ходит. Ол жүр. Олар жүр. Они ходят. Олар жүр. Точно так же для описания действия, которое происходит сейчас, мы используем данный вспомогательный глагол, присоединяем его в нужной форме. Этот вспомогательный глагол означает, что действие совершается в движении, то есть мы ходим и что-то делаем, или действие происходит в течение очень короткого времени. Давайте приведем примеры. Оку — читать или учиться. Оку. Оқып жатырмын. Читаю. Оқып жатырмын. Сокращенно оқыватырмын. Мен кітап оқып жатырмын. Я читаю книгу. Мен кітап оқып жатырмын. Сокращенно мен кітап оқыватырмын. Желательно, конечно, не говорить сокращенную форму, потому что так говорят в разговорной речи. Но я считаю, что вам нужно знать, как говорят носители языка, чтобы их понимать. Потому что если я буду приводить только полную форму, возможно, вы не поймете, когда услышите носителей.
Мен қазір кітап оқып жатырмын. Я сейчас читаю книгу. Қазір значит сейчас. Также еще произносят қазір. Мен қазір кітап оқып жатырмын. Сокращенно говорят мен қазір кітап оқып жатырмын. Здесь имейте в виду, что вспомогательный глагол жатырмын можно применять всегда, вне зависимости от физического положения человека. Но также применяется и другая форма. Оку — читать или учиться. Оку. Оқып отырмын. Читаю. Имеется в виду читаю сидя. Оқып отырмын. Сокращенно говорят оқып отырмын. Оқып отырмын. Мен оқып отырмын. Я читаю. Дословный перевод: я читаю сидя. Мен оқып отырмын. Мен кітап оқып отырмын. Я читаю книгу. Мен кітап оқып отырмын. Мен қазір кітап оқып отырмын. Я сейчас читаю книгу. Мен қазір кітап оқып отырмын. То есть, если вы сейчас сидите и читаете книгу, можно сказать мен қазір кітап оқып отырмын. Я сейчас читаю книгу. Вы можете просто сказать мен кітап оқып жатырмын. Мен кітап оқып жатырмын. Оку — читать или учиться. Оқып тұрмын. Я читаю. Оқып тұрмын. Читаю. Дословный перевод: я стою и читаю. Оқып тұрмын. Мен оқып тұрмын. Я читаю. Мен оқып тұрмын. Мен хабарландыру оқып тұрмын. Я читаю объявление. Хабарландыру значит объявление. То есть человек стоит где-то там на остановке, к примеру, и читает объявление. И тогда он говорит: стою и читаю объявление. Мен хабарландыру оқып тұрмын. Мен қазір хабарландыру оқып тұрмын. Я сейчас читаю объявление. Мен қазір хабарландыру оқып тұрмын. Мен қазір хабарландыру оқып тұрмын. Оқып жүрмін. Возможно, два значения. Учусь или читаю. Например, мен оқып жүрмін. Я читаю. Я хожу и читаю. Мен оқып жүрмін. Мен хабарландыруларды оқып жүрмін. Я читаю объявление. Хабарландыру — объявление. Хабарландырулар — объявления во множественном числе. Хабарландыруларды — объявления в винительном падеже, да? Мен хабарландыруларды оқып жүрмін. Я хожу и читаю объявления. Мен қазір хабарландыруларды оқып жүрмін. Я сейчас читаю объявления. То есть я сейчас хожу и читаю объявления. Мен қазір хабарландыруларды оқып жүрмін. Мен қазір хабарландыруларды оқып жүрмін. Также другое значение. Оқып жүрмін. Мен бос уақытымда кітап оқып жүрмін. В свободное время я читаю книги. То есть действие, которое происходит вообще, да, это предложение имеет такое же значение, как в свободное время я читаю книги. Мен бос уақытымда кітап оқимын. Оқып жүрмін. Учусь. Оқып жүрмін.
Мен оқып жүрмін. Я учусь. Мен оқып жүрмін. Мен колледжде оқып жүрмін. Я учусь в колледже. Мен колледжде оқып жүрмін. Это предложение синонимично предложению. Мен колледжде оқимын. Я учусь в колледже. Я учусь в колледже. Мен колледжде оқимын. Ойнау, играть. Ойнау. Ойнап жатырмын. Играю. Ойнап жатырмын. Сокращенно ойнаватырмын. Мен ойнап жатырмын. Я играю. Мен ойнап жатырмын. Сокращенно говорят мен ойнаватырмын. Имеется в виду, что я играю и, возможно, буду играть в течение продолжительного времени. То есть вообще жатырмын применяйте всегда, чтобы не путаться. Мен қазір ойнап жатырмын. Я сейчас играю. Мен қазір ойнап жатырмын. Сокращенно говорят мен қазір ойнаватырмын. Ойнау, играть. Ойнау. Ойнап отырмын. Играю. Сижу и играю. Ойнап отырмын. Мен ойнап отырмын. Я играю. Дословно я сижу и играю. Мен ойнап отырмын. Мен қазір ойнап отырмын. Я сейчас играю. Мен қазір ойнап отырмын. Мен қазір ойнап отырмын. Ойнап отырмын. Ойнау, играть. Ойнау. Ойнап тұрмын. Играю. Дословно. Стою и играю. Ойнап тұрмын. Мен ойнап тұрмын. Я играю. Стою и играю. Мен ойнап тұрмын. Мен қазір ойнап тұрмын. Я сейчас играю. То есть играю стоя. Мен қазір ойнап тұрмын. Ойнау, играть. Ойнап жүрмін. Играю. То есть хожу и играю. Мен ойнап жүрмін. Я играю. Дословно я хожу и играю. Мен ойнап жүрмін. Мен қазір ойнап жүрмін. Я сейчас играю. Мен қазір ойнап жүрмін. Мен қазір футбол ойнап жүрмін. Я сейчас играю в футбол. Мен қазір футбол ойнап жүрмін. Көру, смотреть или видеть. Көру. Көріп отырмын. Значит, смотрю. Көріп отырмын. Или вижу. Көріп отырмын. Сижу и вижу. Или сижу и смотрю. Көріп отырмын. Көріп жатырмын. Смотрю. Көріп жатырмын. Можно смотреть телевизор, да? Көріп жатырмын. Теледидар, көріп жатырмын. Көріп тұрмын. Значит, вижу. Көріп тұрмын. Көріп жүрмін. То есть смотрю. Хожу, смотрю. Көріп жүрмін. Көріп жүрмін. Мен кино көріп отырмын. Я смотрю кино. То есть я смотрю кино сидя. Мен кино көріп отырмын. Мен кино көріп жатырмын. Я смотрю кино. Мен кино көріп жатырмын. Мен сіздің сабақтарыңызды көріп жатырмын. Я смотрю ваши уроки. Мен сіздің сабақтарыңызды көріп жатырмын.
Мен сіздің сабақтарыңызды көріп жатырмын. Сокращенно говорят, мен сіздің сабақтарыңызды көріп жатырмын. Мені көріп тұрсың ба? Ты меня видишь? Мені көріп тұрсың ба? Дословный перевод. Ты стоишь и видишь меня? Мені көріп тұрсың ба? Мен сені көріп тұрмын. Да, я тебя вижу. Мен сені көріп тұрмын. Дословный перевод. Да, я стою и вижу тебя. Айту – говорить или сказать. Айту. Айтып отырмын. Говорю. Айтып отырмын. Айтып жатырмын. Говорю. Айтып жатырмын. Айтып тұрмын. Говорю. Стою и говорю. Айтып тұрмын. Айтып жүрмін. Говорю. То есть хожу и говорю. Ән айту. Петь. Ән айту. Ән айтып отырмын. Пою. То есть пою сидя. Ән айтып отырмын. Ән айтып жатырмын. Пою. Ән айтып жатырмын. Сокращенно. Ән айтып жатырмын. Ән айтып тұрмын. Пою, но пою стоя. Ән айтып тұрмын. Ән айтып жүрмін. Пою и хожу. Ән айтып жүрмін. Ән айтып жүрмін. Билеу, танцевать. Билеу. Билеп отырмын. Танцую. Сижу и танцую. Билеп отырмын. Билеп жатырмын. Танцую. Билеп жатырмын. Билеп тұрмын. Стою и танцую. Билеп тұрмын. Билеп жүрмін. Танцую. Но хожу и танцую. Билеп жүрмін. Тыңдау, слушать. Тыңдау. Тыңдап отырмын. Слушаю. Сижу и слушаю. Тыңдап отырмын. Тыңдап жатырмын. Слушаю. Слушаю лежа или просто слушаю. Тыңдап жатырмын. Сокращенно говорят обычно. Тыңдаватырмын. Тыңдап тұрмын. Слушаю. Стою и слушаю. Тыңдап тұрмын. Позвонил вам кто-то. Вы говорите: да, слушаю. И я тыңдап тұрмын. Тыңдап жүрмін. Слушаю. Хожу и слушаю. Тыңдап жүрмін. Тамақ пісіру. Готовить еду. Тамақ пісіру. Тамақ пісіріп отырмын. Готовлю еду, но готовлю сидя. Тамақ пісіріп отырмын. Тамақ пісіріп жатырмын. Готовлю еду. Тамақ пісіріп жатырмын. Тамақ пісіріп тұрмын. Готовлю еду, но стою и готовлю еду. Тамақ пісіріп тұрмын. Тамақ пісіріп жүрмін. Готовлю еду. Дословно. Хожу и готовлю еду. Тамақ пісіріп жүрмін. Сурет салу. Рисовать. Сурет салу. Сурет салып отырмын. Рисую. Рисую сидя. Сурет салып отырмын. Сурет салып жатырмын. Рисую. Сурет салып жатырмын. Сокращенно. Сурет салып жатырмын. Сурет салып тұрмын. Рисую. Рисую стоя. Сурет салып тұрмын. Сурет салып жүрмін. Рисую. Хожу и рисую. Сурет салып жүрмін. Или рисую вообще, рисую каждый день, обычно.
Друзья, давайте разберем больше примеров, научимся говорить о том, что делаем сейчас. В казахском языке «что я делаю сейчас» переводится как «мен қазір не істеп жатырмын». «Мен қазір не істеп жатырмын». Сен не істеп жатырсың. Что ты делаешь? Сен не істеп жатырсың. Істеу – это делать. Істеп жатырсың – делаешь. Не істеп жатырсың. Что ты делаешь? Не істеп жатырсың. Думаю, вам понятно, как образовалась форма істеп. Істеу – это значит делать. Убрали у, оставили основу істе. Оканчивается на гласную, поэтому присоединили окончание п. Істеп. Істеп жатырсың – делаешь. Сен қазір не істеп жатырсың. Что ты сейчас делаешь? Сен қазір не істеп жатырсың. В разговорной речи говорят «сен қазір не істеп жатырсың» или «сен қазір не істеп жатсың». Кітап оқып отырмын. Читаю книгу. Кітап оқып отырмын. Газет оқып отырмын. Читаю газету. Газет оқып отырмын. Журнал оқып отырмын. Читаю журнал. Журнал оқып отырмын. Мақалалар оқып отырмын. Читаю статьи. Мақалалар оқып отырмын. А теперь попробуйте сами составить предложение. Как сказать «я сейчас читаю книгу»? Так как книгу обычно читают сидя, нужно употребить вспомогательный глагол «отыру». Мен қазір кітап оқып отырмын. Я сейчас читаю книгу. Мен қазір кітап оқып отырмын. Как сказать «я сейчас читаю газету»? Мен қазір газет оқып отырмын. Мен қазір газет оқып отырмын. Как сказать «я сейчас читаю журнал»? Мен қазір журнал оқып отырмын. Мен қазір журнал оқып отырмын. Как сказать «я сейчас читаю статьи»? Мен қазір мақалалар оқып отырмын. Мен қазір мақалалар оқып отырмын. Продолжаем дальше. Не істеп жатырсың. Что делаешь? Не істеп жатырсың. Сокращенно. Не істеп жатырсың. Сен қазір не істеп жатырсың. Что ты сейчас делаешь? Сен қазір не істеп жатырсың. Сен қазір не істеп жатырсың? Сен қазір не істеп жатсың? Футбол ойнап жүрмін. Играю в футбол. Футбол ойнап жүрмін. Так как в футбол играют в движении, мы применяем вспомогательный глагол жүрмін. Волейбол ойнап жүрмін. Играю в волейбол. Дословный перевод: хожу и играю в волейбол. Волейбол ойнап жүрмін. Тоғызқұмалақ ойнап отырмын. Играю в тоғызқұмалақ. То есть сижу и играю в тоғызқұмалақ. Это казахская национальная игра. В нее играют обычно сидя. Тоғызқұмалақ ойнап отырмын. Асық ойнап жүрмін. Играю в асыки.
Асыки — это тоже казахская национальная игра. Асык ойнап жүрмін. Попробуйте сами составить предложение. Как сказать «Я сейчас играю в футбол»? Мен қазір футбол ойнап жүрмін. Мен қазір футбол ойнап жүрмін. Как сказать «Я сейчас играю в волейбол»? Мен қазір волейбол ойнап жүрмін. Мен қазір волейбол ойнап жүрмін. Как сказать «Я сейчас играю в тоғызқұмалақ»? Мен қазір тоғызқұмалақ ойнап отырмын. Мен қазір тоғызқұмалақ ойнап отырмын. Дальше, как сказать «Я сейчас играю в асыки»? Мен қазір асық ойнап жүрмін. Мен қазір асық ойнап жүрмін. Как сказать «Я сейчас играю в шахматы»? Сижу и играю в шахматы. Мен қазір шахмат ойнап отырмын. Мен қазір шахмат ойнап отырмын. Продолжаем дальше, вспоминаем слова прошлых уроков. Сен қазір не істеп жатырсың? Что ты сейчас делаешь? Сен қазір не істеп жатырсың? Сокращенно сен қазір не істеватсың? Как сказать друг на казахском? Дос, дос. Как сказать друзья? Достар, достар. Как сказать мои друзья? Достарым, достарым. А как сказать с моими друзьями? Достарыммен, достарыммен. А как сказать играю со своими друзьями? Подумайте. Достарыммен ойнап жатырмын. Достарыммен ойнап жатырмын. Сокращенно достарыммен ойнаватырмын. Как сказать я сейчас играю со своими друзьями? Мен қазір достарыммен ойнап жатырмын. Мен қазір достарыммен ойнап жатырмын. А теперь посложнее. Как сказать я сейчас играю в футбол со своими друзьями? Точнее, я сейчас хожу и играю со своими друзьями в футбол. Мен қазір достарыммен футбол ойнап жүрмін. Мен қазір достарыммен футбол ойнап жүрмін. Как сказать, я сейчас хожу и играю со своими друзьями в волейбол. Мен қазір достарыммен волейбол ойнап жүрмін. Мен қазір достарыммен волейбол ойнап жүрмін. Как сказать, я сейчас хожу и играю
васыки со своими друзьями. Мен қазір достарыммен асық ойнап жүрмін. Мен қазір достарыммен асық ойнап жүрмін. Как сказать «я сейчас сижу и играю в тоғызқұмалақ со своими друзьями»? Мен қазір достарыммен тоғызқұмалақ ойнап отырмын. Мен қазір достарыммен тоғызқұмалақ ойнап отырмын. Как сказать «я играю на компьютере со своими друзьями»? Мен қазір достарыммен компьютерде ойнап жатырмын. Мен қазір достарыммен компьютерде ойнап жатырмын. Как сказать «я сейчас хожу и играю со своими друзьями в теннис»? Мен қазір достарыммен теннис ойнап жүрмін. Мен қазір достарыммен теннис ойнап жүрмін. Сен қазір не істеп жатырсың? Что ты сейчас делаешь? Сен қазір не істеп жатырсың? Как сказать ребенок? Бала, бала. А как сказать дети? Балалар, балалар. А как сказать мои дети? Балаларым, балаларым. А как сказать на казахском с моими детьми? Балаларыммен, балаларыммен. А как сказать я сижу и играю со своими детьми? Балаларыммен ойнап отырмын. Балаларыммен ойнап отырмын. Как сказать я сейчас сижу и играю со своими детьми? Мен қазір балаларыммен ойнап отырмын. Мен қазір балаларыммен ойнап отырмын. Как сказать я сейчас играю со своими детьми в футбол? Мен қазір балаларыммен футбол ойнап жүрмін. Мен қазір балаларыммен футбол ойнап жүрмін. Как сказать я сейчас играю со своими детьми в волейбол? Мен қазір балаларыммен волейбол ойнап жүрмін. Мен қазір балаларыммен волейбол ойнап жүрмін. Как сказать я сейчас играю в васыки со своими детьми? Мен қазір балаларыммен асық ойнап жүрмін. Мен қазір балаларыммен асық ойнап жүрмін. Как сказать я сейчас сижу и играю со своими детьми в тоғызқұмалақ? Мен қазір балаларыммен тоғызқұмалақ ойнап
отырмын. Мен қазір балаларыммен тоғызқұмалақ ойнап отырмын. Как сказать, я сейчас сижу и играю на компьютере со своими детьми. Мен қазір балаларыммен компьютерде ойнап отырмын. Мен қазір балаларыммен компьютерде ойнап отырмын. А как сказать, я сейчас играю в теннис со своими детьми? Мен қазір балаларыммен теннис ойнап жүрмін. Мен қазір балаларыммен теннис ойнап жүрмін. Как сказать, что делаешь на казахском? Не істеп жатырсың. Не істеп жатырсың. А как сказать, играю на гитаре? Сижу и играю на гитаре, дословно. Гитарада ойнап отырмын. Гитарада ойнап отырмын. Как сказать, играю на пианино? Пианинода ойнап отырмын. Пианинода ойнап отырмын. Как сказать, играю на домбре? Домбырада ойнап отырмын. Домбырада ойнап отырмын. Как сказать, я играю на компьютере? Компьютерде ойнап отырмын. Компьютерде ойнап отырмын. Как сказать, что ты сейчас делаешь? Сен қазір не істеп жатырсың? Сен қазір не істеп жатырсың? Сокращенно. Сен қазір не істеп жатырсың? Как сказать, я сейчас играю на гитаре? Мен қазір гитарада ойнап отырмын. Мен қазір гитарада ойнап отырмын. Как сказать, я сейчас играю на пианино? Мен қазір пианинода ойнап отырмын. Мен қазір пианинода ойнап отырмын. Как сказать, я сейчас играю на домбре? Мен қазір домбырада ойнап отырмын. Мен қазір домбырада ойнап отырмын. Как сказать, я сейчас играю на компьютере? Мен қазір компьютерде ойнап отырмын. Мен қазір компьютерде ойнап отырмын. Как сказать, что ты сейчас делаешь на казахском? Сен қазір не істеп жатырсың? Сен қазір не істеп жатырсың? Как сказать, смотрю телевизор? Теледидар көріп жатырмын. Теледидар көріп жатырмын. Сокращенно. Теледидар көріп жатырмын. Как сказать, смотрю YouTube? YouTube көріп отырмын. YouTube көріп отырмын. Или можно сказать, YouTube көріп жатырмын. Разницы нет. YouTube көріп отырмын. Как сказать, смотрю фильм? Смотрю кино. Кино көріп отырмын. Кино көріп отырмын. Как сказать, я сейчас
лежу и смотрю телевизор. Или просто я сейчас смотрю телевизор. Мен қазір теледидар көріп жатырмын. Мен қазір теледидар көріп жатырмын. Сокращенно. Мен қазір теледидар көріп жатырмын. Как сказать, я сейчас смотрю YouTube? Дословно. Сижу и смотрю YouTube. Мен қазір YouTube көріп отырмын. Мен қазір YouTube көріп отырмын. Как сказать, я сейчас сижу и смотрю кино? Мен қазір кино көріп отырмын. Мен қазір кино көріп отырмын. Сен қазір не істеп жатырсың? Что ты сейчас делаешь? Сен қазір не істеп жатырсың? Смотрю фильмы на казахском или просто смотрю казахские фильмы. Қазақша кино көріп отырмын. Қазақша кино көріп отырмын. Смотрю ваши уроки. Сижу и смотрю ваши уроки. Сіздің сабақтарыңызды көріп отырмын. Сіздің сабақтарыңызды көріп отырмын. Смотрю уроки Learn Kazakh. Learn Kazakh сабақтарын көріп отырмын. Learn Kazakh сабақтарын көріп отырмын. Как сказать, я сейчас смотрю казахские фильмы? Мен қазір қазақша кино көріп отырмын. Мен қазір қазақша кино көріп отырмын. Как сказать, я сейчас смотрю ваши уроки? Мен қазір сіздің сабақтарыңызды көріп отырмын. Мен қазір сіздің сабақтарыңызды көріп отырмын. Как сказать, я сейчас смотрю уроки Learn Kazakh. Мен қазір Learn Kazakh сабақтарын көріп отырмын. Мен қазір Learn Kazakh сабақтарын көріп отырмын. Как сказать слушать на казахском? Тыңдау, тыңдау. Как сказать слушать музыку? Музыка, тыңдау. Музыка, тыңдау. Как сказать слушаю музыку? Музыка, тыңдап жатырмын. Музыка, тыңдап жатырмын. Сокращенно. Музыка, тыңдап жатырмын. Как сказать, я сейчас слушаю музыку? Мен қазір музыка тыңдап жатырмын. Мен қазір музыка тыңдап жатырмын. Сокращенно. Мен қазір музыка тыңдап жатырмын. Как сказать, я сейчас слушаю радио? Мен қазір радио тыңдап жатырмын. Мен қазір радио тыңдап жатырмын. Сокращенно. Мен қазір радио тыңдап жатырмын. Как сказать, я сейчас слушаю подкаст? Мен қазір подкаст тыңдап жатырмын. Мен қазір подкаст
тыңдап жатырмын. Сокращенно. Мен қазір подкаст тыңдап жатырмын. Как сказать «Я сейчас слушаю подкаст на казахском»? Мен қазір қазақша подкаст тыңдап жатырмын. Мен қазір қазақша подкаст тыңдап жатырмын. Сокращенно. Мен қазір қазақша подкаст тыңдап жатырмын. Как сказать «Я сейчас слушаю песни»? Мен қазір әндер тыңдап жатырмын. Я сейчас слушаю песни. Мен қазір әндер тыңдап жатырмын. Сокращенно. Мен қазір әндер тыңдап жатырмын. Как сказать «Я сейчас слушаю казахские песни»? Мен қазір қазақша әндер тыңдап жатырмын. Мен қазір қазақша әндер тыңдап жатырмын. Как сказать «Я сейчас слушаю старые песни»? Мен қазір ескі әндер тыңдап жатырмын. Мен қазір ескі әндер тыңдап жатырмын. Как сказать «Я сейчас слушаю рэп»? Мен қазір рэп тыңдап жатырмын. Мен қазір рэп тыңдап жатырмын. Как сказать «Я сейчас слушаю рок»? Мен қазір рок тыңдап жатырмын. Мен қазір рок тыңдап жатырмын. Айту, говорить или сказать. Айту. Ән айту, петь. Ән айту. Что ты сейчас делаешь? Сен қазір не істеп жатырсың? Сен қазір не істеп жатырсың? Ән айтып жатырмын. Пою. Ән айтып жатырмын. Я сейчас пою. Мен қазір ән айтып жатырмын. Мен қазір ән айтып жатырмын. В разговорной речи говорят «Мен қазір ән айтып жатырмын». Как сказать «Я сейчас пою со своими друзьями»? Мен қазір достарыммен ән айтып жатырмын. Мен қазір достарыммен ән айтып жатырмын. Сокращенно. Мен қазір достарыммен ән айтып жатырмын. Как сказать «Я сейчас пою со своей семьей»? Мен қазір отбасыммен ән айтып жатырмын. Мен қазір отбасыммен ән айтып жатырмын. Как сказать «Я сейчас пою со своими детьми»? Мен қазір балаларыммен ән айтып жатырмын. Мен қазір балаларыммен ән айтып жатырмын. Сокращенно. Мен қазір балаларыммен ән айтып жатырмын. Как сказать танец на казахском? Би. Би. А как сказать танцевать? Билеу. Билеу. А как сказать танцую на казахском?
билеп жатырмын. Билеп жатырмын. Или сокращенно билеватырмын. Как сказать «я сейчас танцую»? Мен қазір билеп жатырмын. Мен қазір билеп жатырмын. Как сказать «я сейчас танцую дома»? Мен қазір үйде билеп жатырмын. Мен қазір үйде билеп жатырмын. Как сказать «я сейчас танцую в клубе»? Мен қазір клубта билеп жатырмын. Мен қазір клубта билеп жатырмын. Как сказать «я сейчас танцую в клубе со своими друзьями»? Мен қазір достарыммен клубта билеп жатырмын. Мен қазір достарыммен клубта билеп жатырмын. Как сказать печь или готовить на казахском? Пісіру. Пісіру. Как сказать готовить еду? Тамақ пісіру. Тамақ пісіру. Как сказать готовлю еду? Тамақ пісіріп жатырмын. Тамақ пісіріп жатырмын. Сокращенно тамақ пісіріп жатырмын. Как сказать «я сейчас готовлю еду»? Мен қазір тамақ пісіріп жатырмын. Мен қазір тамақ пісіріп жатырмын. Или мен қазір тамақ пісіріп жатырмын. Как сказать «я сейчас готовлю куырдак»? Это казахское национальное блюдо, готовят его из мяса. Итак, мен қазір қуырдақ пісіріп жатырмын. Мен қазір қуырдақ пісіріп жатырмын. Или сокращенно мен қазір қуырдақ пісіріп жатырмын. Также очень часто в разговорной речи сокращают слово қазір. Говорят кәз. Кәз. Ну, это, думаю, вам не обязательно учить, просто если кто-то так будет говорить, чтобы вы понимали. Как сказать «я сейчас готовлю бешбармак» на казахском? Мен қазір бешбармак пісіріп жатырмын. Мен қазір бешбармак пісіріп жатырмын. Бешбармак — это казахское национальное блюдо, самое известное. Очень часто его называют еще бешбармак. Как сказать «я сейчас готовлю борщ» на казахском? Мен қазір борщ пісіріп жатырмын. Мен қазір борщ пісіріп жатырмын. Как сказать «я сейчас готовлю пиццу»? Мен қазір пицца пісіріп жатырмын. Мен қазір пицца пісіріп жатырмын. Как сказать рисовать на казахском? Сурет салу. Сурет салу.
Как сказать рисую? Сурет салып жатырмын. Сурет салып жатырмын. А как сказать я сейчас рисую? Мен қазір сурет салып жатырмын. Мен қазір сурет салып жатырмын. Сокращенно. Мен қазір сурет салып жатырмын. Друзья, на этом наш 9 урок подходит к концу. Контрольная работа у нас сегодня очень легкая. Вам нужно ответить на вопрос «Сен қазір не істеп жатырсың?» Что ты сейчас делаешь? Сен қазір не істеп жатырсың? Напишите, пожалуйста, ответ на этот вопрос внизу в комментариях под этим видео. Пересматривайте и прошлые занятия, чтобы все оставалось в вашей памяти, чтобы отработать все до автоматизма. Подписывайтесь на мой инстаграм Learn Kazakhsha. Также я есть в тиктоке Learn Kazakh, в телеграме Learn Kazakhsha и YouTube канал у нас Learn Kazakh. Көп рахмет, большое спасибо, сау болыңыздар, до свидания. Пусть будет мир в нашей стране и во всем мире.